Тасқал ауданына 10 наурыздан бері тым көп мөлшерде қар түскен. Тіпті Ағылпаның биіктігі 40 сантиметрге жетіп, ауданнан 28 мың текше метр қар шығарылыпты. Бұл жағдайды Тасқаланың әкімі арнайы бақылауда ұстап, қауіпті деген аумақтардағы жұмыстарды өзі тексеруде. Үлкен техника, КамАЗ-дар қар шығаруда жаңағы батып жүр. Сондықтан қазіргі таңда біз жасаған жолдарымыз біріншіден осы аяз кезінде жасаған судың бағыттарын аштық. Жалпы аудан бойынша 41 километр су бағыттарын аштық. 18 километр арық пен каналдарын тазаладық. Аудан аумағы бүгінде учаскелерге бөлініп, әр жерге кезекші тағайындалған, жұмылдырылған 500-ден астам қызметкер тәулік бойы қар тазалауда. Су өтетін трубалар толығымен тазартылды. Республикалық жолда 54 болса 54-тің барлығы. Облыстық жолда 80-нің 63-і тазартылды. Бүгін 17-сі тазартылады. Ауданның ішінде 56 сақина тазартылды. Барлық жұмыстардың атқарылуына 519 адам жұмылдырып, 59 арнайы техника таратылды. Бұл жұмыстарға 8 миллион теңге қаржы жұмсалған. Ауыл тұрғындарымен де 34 кездесу ұйымдастырылып, бір жоспарлы 4 кезектен тыс комиссия отырысы өткізілді. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Грека, Тернасы.